Шымкенттегі ескі шақар шағын ауданының тұрғындары бір күннің ішінде су қондырғыларынан айрылып қалған. Ұрылар айласын түнгі уақытта іске асырып, 8 бірдей үйді тіршілік нәрінсіз қалдырыпты. Көшедегі жәшіктің ішіндегі құралдың жоқтығын алғашқылардың бірі болып жергілікті тұрғын Ануар Құрметов байқаған. Мұндай сұмдықты бірінші рет көруім деп шағымданды ол. Жәшіктің ішінде ештеңе жоқ, барлығын ұрлап кеткен. Енді оны не істемек? Металл өткізетін жерге алып бара ма? Оларды біз орнатқанымызға көпте болмаған еді. Жап жана істеп тұрған, енді не істейміз? Сусыз қаламыз ба? Бірнеше күн бұрын осындай қылмыс қаланың қақ ортасында да тіркелген. Бұл жолы ұрылар Момышұлы көшесінің бойындағы 48 пәтерден тұратын үш көп қабатты үйге тесілі қондырғыларды алып кеткен. Ал ондағы бір құралдың бағасы 75 мың теңгені құрайды екен. Түнде бір мен үштің арасында сағат бір мен түнгі үшті, бірдің қалқы ұқтаған кезде, келі ұрылаушылар, ұрылар, мынадан келіп суды жапқан, олар білетін адамдар болса керек, мына суды жапқан, домға, сөйтіп мінеден ағытқан, мына кранды жапқан, мына екіншісін, абыратқы, суға келетін, слифті, мынанда жапқан, мынанда жапқан да, мынадан бастап, бұл жылдың бәрін полосы разберет етіп тұрғым, енді фильтр бар тұғын. Фильтрді алған, қосып, мына контрагайк, муфты бәрін бірге, үзілімен қосып шығарып алған ғой, сөйтіп мына ящ ташқа кетіп қалған. Су шаруашылығының қызметкерлері бұндай есептегіштердің не себепті қолды болғанын түсінбейді ал, өйткені әрбір қондырғының инвентарлық тіркелген нөмірі бар. Сондықтан оны сату мүмкін емес. Ал су мекемесінің мамандары жаңа өлшегіш құралдарды қайтадан орнатуға өз қалтамыздан төлеп отырмыз дейді. Қазіргі таңда Әл-Фараби аудандық ішкі істер бөліміне хат дайындаудамыз, шығынды өтеу жөнінде және шығынның қаншалықты болғанын анықтаудамыз. Тұрғындар сусыз қалмас үшін осы өзі тарапымыздан су өлшегіштерін құрып береміз қазір. Алдын алу шамалар біз енді нақты біз осы тұрғындарға ескертіп жүреміз. Бана бізден бөлек біздің мүмкіндігіміз болмаған жағдайда осы су өлшегіш құралдарын қарап жүруге, бақылап жүруге, әрқашан есігі құлыпталып, бана құлыпта тұрады. Әзірге ұрылар табылған жоқ, сондықтан су мекемесінің қызметкерлері дабыл қағып, тергеу жұмыстарын тездетуді өтінуде. Сондай-ақ шаһар бойынша нақты қанша абоненттің су өлшегішсіз қалғанын мекеме дөп басып айталмай отыр. Құралдардың жаппай ұрлануы 2 ай бұрын тіркелген. Ол кезде бірден 30-ға жуық қондырғы қолды болыпты. Айтуларынша қарақшыны тапқанымен шығынның орнын ешкім толтырмапты. Айя Мүтәлі, Елдар Жүнісханов, Асылбек Махалбаев, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.